Жаңа жылдан бастап көппалалы отбасыларға мемлекеттік жәрдемақы жаңа тәсілмен төленеді. Төрт және одан да көп кәмелетке толмаған балалар бар жанұялар табыстарына қарамастан мемлекеттік төлемге ие болады. Қазіргі есеп бойынша аталған жәрдемақыны 340 мыңнан астам отбасы алады. Оның мөлшері балалардың санына байланысты 42496 теңгеден 74388 теңгеге дейін болуы мүмкін. Атаулы әлеуметтік көмектің де тағайындалу тәртібі өзгереді. Отбасы мүшелеріне шаққандағы табысы күн көріс деңгейінен төмен болса, әлеуметтік жәрдемақыға ие болады. Бұл төлем енді тұрғындарды еңбекке ынталандыруға бағытталмақ. Яғни отбасы мүшелерінің бірі еңбекке жарамды болса, онда оған тұрақты жұмыс ұсынылады. Егер де соны атаулы әлеуметтік көмекті алып жүріп сол жұмыстан бас тартса, онда бүгінгі таңға тек қана өзіне әлеуметтік көмекке тоқтатылатын болса, жаңа жылдан бүкіл семьяға да тоқтатылатын болады. Сөйтіп біз үйдегі еңбекке жарамды отағасына папасының жауапкершілігін арттырамыз. Жарамды болып тұр, тепсе темір үзер жігіт, жұмысқа бар дейміз, беріп тұрмыз жұмысты, бармаймын десе, бүкіл семьясы айырылады.